Қоңыраулы қала. Бедокурдың серігі спорт. Қытығым келді. Тиіспешімі. Мә саған. Сымбаты, сүйкімді. Қай жағынан қарасаң да керемет. Бүгін немен шұғылдансам екен? Апайя, түскі пошта. Жақсы ой екен. Спорт, қозы қарынға пайдалы. Қалай болғанда да іске сәт. Болтым, қалай айтсам екен, іш пыстырады екен. Бұдан көрі ширағырақ іс болса. Кроссовки. Тура таптым. Ойлап таптым. Жүгірем. Маған керек осы тамаша. Бір, екі. Манюняға спорттың пайдасы туралы айтып берейінші. Қара басыңның қамын ғана ойлаған болмайды. О? Қайырлы таң, Манюня. Қайырлы таң. Қайырлы күн. Таңғасымды ішіп болған соң ғана қайырлы күн деп айталам. Солай ма, Аусти, кел. Неге жүгіре бересің? Алақай. Көріп тұрғандай, мен спортпен айналысып жатырмын. Доғар енді. Қайда шығып алдың? Бері кел. Айттым ғой, мен спортпен айналысып жатырмын. Саған да айтар ақылым спортты қолға ал. Олай болса тамаша. Айнасқан кәсібімен айналса бер. Тек бұдан басқа жерде. Манюн, сенде тосап бар ма? Тосап керек өзім. Кешір. Тосаппен дәмдірек болатын шығар деп едім. Қазір алып берем. Аяқпен үстелдің үстіне шығып алған не? Бәліш жауда. Мұның не? Саған жаңғақ шашылды. Қазір қызып атыр. Мен артыңа тығылам. Қане, қойдан таста. Жанымызды орамалға түйдік ау. Тамақтың артынан шетін сусын, компот, киселі, тарқын беретін шығар деп едім. Жаман емес, тегізіп жатырмын. Қайты ол менің ығымда болды. Оның кесірінен тіл қатпай кете жазатып қой. Бір, екі. Не болды сонша? Сәлем, Панкрат. Саған бір шаруамен келіп едім. Ал, амансың ба? Сен ең ақылды жан емессің бе, а? Иә. Мұнан айтшы, жүгіру шынымен де пайдалы ма? Иә, пайдасы зор. Спорт күш береді. Міне, көз жеткізем десең. Жұлдыздар қайда? Көкте. Қысқасы, спорттың пайдасы зор. Өзің неге жүгірмейсің? Кәмпит. Мен ақыл ойды жетілдірем. Ол да пайдалы. Пайдан ғана тауып аласың. Оны неге жасырасың? Менің оқулықтарым. Роман, сөздік, химия, физика, биология. Ай, арқамай. Бедокур сілкінісі болып жатыр. Тригонометрия. Тағы бір кітап. Көмекке ұстап ал мені, құтқар мені. Ұшып келем. Қане, міне ұшып келем. Жоғал. Мә саған. Кітап шынында да жаттықтырады екен. Бір, екі. Бе. Кәмпит тұққан түрін. Бір, екі. Қиындық туындады. Атшы! Сәлем, Ваня.
Сенде не қызық болып жатыр? Сәлем. О, мә саған жаңа заттар пайда болыпты ғой. Мынау не сонда? Мынау не? Түктеме, сол жай әншейін, ол... Түктеме жай әншейін дейсің бе? Бір көруге бола ма сонда? Жоқ, болмайды. Бедокур, болмайды. Болмайды. Қой деген соң қой. Мен үшін бұл өте маңызды үлгі молекулярлы. Өтінем. Жарайды. Тек қолмен бірде-бір затқа тиіспе. Өде. Мә саған ғажап қой. Әлбетте, бұл теңде шоқ туында жаңартылған Jingle City ұшықты сешкі Етек. Ергономикалық үлгіде жасалған. Жинағанда өте ыңғайлы, ұзақ уақыт пайдалануға болады. Ең бастысы өте сапалы. Шеттік беркі конструкцияны. Жоқ, олай бұл мүмкін емес. Бұл мәселені мен қазір шешемін. Маған қарай жомалатпа, сабыр ет. Жүгіріктер, ашуыңды сол сәтте басат. Бұл табылған ақыл екен. Бұл ең керемет пьеса болады. Ханзада мен ханшайым. Солай емес пе, Федюн? Әтең, ешкімді құтқарудың қажеті жоқ. Аяғыма жұқпай кетті. Қашықтыққа жүгіретін жаңа рөл табыла ма? Кімге дейсің? Дәл таптым. Жерік сері, ең мықты рөл. Саған мына түс мүлдем жараспайды. Әй, сендер не түсіңші едіңдер. Қазір сендерге бәрін көрсетіп берем. Бар болу немесе бордай тозу. Декорация. Көп саған қансырет айттым. Не болып кетті? Бастарыңда бәліңдер. Көмектесіңдер! Фрося, Қайтадан жеңілдім. мен сені құтқарам. Сен Сені... құтқара бер. Мен жолынан қалмайын. Пьесаның нұсқасы әлде қайда қызықты. Қазір көмектесем. Көмектесіңдер! Шыдай тұр, келе жатырмын. Фрося! Иә, Қойылымның құтқарып алатын жері осы. бәрекелді. Айттым ғой. Котя, әй, Котя. Не болды? Осы сен неге жүгірмейсің? Жұмысым көп, еріккенің ермегіне уақытым жоқ. Өзің жазып едің ғой, спорт деген серігіңде. Ау! Мәселе осында екен ғой. Жайыншейін бір мақала жазу керек болды. Содан алдым да спорт туралы жаза салдым. Солай да етуге бола ма екен? Мен шынымен сеніп жүрсем, сонда бәрі бекер ме? Күш қуатың сарпылғанша, алақаның терлегенше, аяғың қажалғанша жаттығудың қажеті жоқ па еді сонда? Сен мені түсініп тұрған жоқсың. Спорттың пайдасы зор. Бірақ менің уақытым жоқ. Жазуым керек, жазатын дүнием көп. Не деген ақыл өзім? Ешнәрсеге тиіспе. Мен газетінде қораттым ба? Кіммен? Чудовище! Не бітірдің? Қане тоқта. Өтінем сенен жоқ. Уайымдама сүріп жатырмын. Асықпа. Кадырдың сыртына шығып кетті. Маған торта қалдырыңдаршы! Кешіріңдерші мені. Бұдан бұлай тентек болмайым. Спорт деген сөзді аузыма да алмайым. Бедокур атымен ант етем. О не деген, спорт деген керемет. Ғажап, тамаша, нағыз ерлік. Ең бастысы сахнаға пайдасы зор. Солай ма? Зақымданып қалу ғажап емес. Не істемес болып тұрғандарыңды білмеймін. Бұл менің жаңа құрылғымның кілті қаншалық. Қойшы енді. Ең басы бедокур спорттың қаншалықты қызықты екенін көрсетті. Иә, оны мен көрсеттім. Достар, меніңше бедокурдан тәп-тәуір жаттықтырушы шығады. Панкратжан, жарайсың. Мен спорттың жаңа түрін ойлап таптым. Қандай? Сендерден. Қысқасы сендерді жаттықтырып жүргенімді. Эта штука работает?
А теперь смотрите во второй серии. Только чш. Қоңыраулы қала. Оққағар. Біздің мынау қаламызда ғажайыптар болады. Жалғуды білмейміз бе? Қалай? Қазір көреміз. Көмектесіңдер. Құтқарыңдар. Көмектесіңдер. Жаман емес. Панкрат, мені құтқаршы. Өтініп сұраймын, құтқарыңдар. Айғайлай бермеші, а? Аяғымнан тартпа. Панкрат, мен өлім аузынан аман алып қалдың. Сағандан ризамын. Сенің алдыңда қарыздармын. Тым әсірелемеші. Жанымды орамалға түйіп едім. Өмірім өз қолыңда еді. Сенің арқаңда аман қалдым. Қандай жағдай болмасын, басыңа қара бұлт үйірсе де, саған міндетті түрде қол ұшын берем. Ниетіңе рахмет. Менің басыма қара бұлт үйіріле қоймас. Құтқару үшін оның бәрін жасаймыз ғой. Көрде тұр. Түсінікті болды. Ал мен кеттім. Бара ғой, Панкрат. Енді қорқатын түгі де жоқ. Енді біз бір бүтінбіз. Панкрат пен Бедокур. Біріктіргенде Панақомқор. Ауқымына таңданып тұрсың ба? Мұнда не боп жатыр? Мұнда құрылыс болып жатыр. Әлгі аты қалай еді? Қорғаныс құрылысы жүйесі. Мен дабыл белгісін жүргізім, өзің байқағандай жер тасақ қаза басадым. Жақын арада осы аумақты тікенекті сыммен қоршаймын. Бүге шегесіне қарап шығам десең, міне. Есің дұрыс па? Жеткіліксіз деп ойлайсың ба? Оның рас, Панкрат. Сөзіңнің жаны бар. Дұрыс айтасың. Қорғанысты күшейтеміз. Үйді иттер күзетеді. Иә, иттер. Жоқ. Аю күзетеді. Айбарлы ағаю күзетеді. Бізде ағаю атымен жоқ қой. Жұртты соған сендіріп айтасың ау, Панкрат. Мәссаған. Содан мен оған бізде ағаю деген атымен жоқ деп едім. Ке атырып етпек, Панкрат. Алаң болма, бәрін өзіміз бақылап жатырмыз. Бедокур. Бедокур тыныштық па? Сөйлеме, қолыңды көтер. Қолымды көтермей бөле саусағымды қимылдатпаймын. Таптым кетсін. Солай ма? Қолға түстің бе, а? Менің жол дорбама тиіспе тар қолымда. Бедокур, мұның не? Бұл жеке адамның иелігі. Өткен жылы сен де мені өлім аузынан аман алып қалдың. Бұл менің ойыншық емес. Мен қандай апатта құтқармақсың? Айтшы. Мені қандай қатысым бар? Сен қорғалушымның өміріне қауіп төндіріп тұрсың. Кімнің? Қане? Немене қане? Сен сөзіме сенбеп едің. Зақпаны алып алам. Бұл суық қару, ыстық қару, қысқасы қару. Панкрат, бұл не қойылым? Түк түсінсем бұйырмасын. Бұл бастамасы сияқты ғой. Дәмін көр, жаңа ғана пісірдім. Рахмет, Манюнь. Үйің сондай жайлы екен. Әйтпесе, алдыңда не күтіп тұрғанын да білмейсің. Қозғалма, алдымен мен дәмін көрем. Менің балгүлшем. Мұнда не боп жатыр, а? Қалай айтсам екен, мына құбыжық менің оққағарым болып жүр, өз-өзінен. Түсінікті. Енді осы іске беріліп кетті ме? Солай ма, қалқам? Манюн, артынан ішетін сусын бересің бе? Балгүлшем әлі әсер етпеді ме? Не дейсің? Әсер етпеді деп нені айтасың? Балгүлшеге у қосқанмын. У қосқан несі? И что же теперь будет? Мне-то откуда знать? У нас никто раньше отравленных пирогов не ел. Рахмет саған, Манюня. Зәре-құтын қашырдың ау. Мен мұны Бедокур емшарасы деп атаймын. Бірақ оның да күші тез қайтады. Сәлем, Федюня. О, Панкрат, күзет Күзет осында. Ой.
сәлем Панкрат. Ваня! Ваня, мұның не? Кім бар? Қалай болғанда да әрекет ет! Ой! Котя! Ой! Котя! О, мәссаған, мұнаның бәрі мұнда қайдан жүр? Бедакур! Мен өз үйіме қамағаным қалай? Босат! Панкрат, мұнда не болып жатыр? Панкрат! Деняк! Панкрат, көмектесші! Деняк! Бар, қараңды батыр. Бұдан бұлай Панкратпен сәрсенбі сайын кездесіп шүйіркелесіп тұрасыңдар. Мынанда суреттен қайдағы болмашы бір дүниені. Бедакур ем шарасы. Дұрыс! Бедакур ем шарасы! Құтқарыңдар! Құтқарыңдар! Көмектесіңдер! Құтқарыңдар! Қарыңдар! Мені Панкрат шақырды-ау деймін. Панкрат, өзің түсе алмайсың ба? Мұнда не істеп жүрсің, Жоқ, түсе алмаймын. Адал оққа қарым қағып алса екен деймін. Ал жарайды, секір. Қазір Оу! қабат деген аяғымды қайырып алдым-ау деймін. Мені көтеріп апарасың ба? Жылдамырақ жүрші, әлі оразамды ашқан жоқпын. Екінші аяғымды ауыртып алдым-ау деймін. Маған қарама, тіпті ойыңа да алма. Қоятын түрің жоқ қой. Бұдан бұлай оққа қарың болмаймын. Болды, жетер. Демек, мені күзетуден бас тартасың ғой. Өзің бас тартасың. Мен ондайды естіген емеспін. Сен шыдамның да шегі болатын білмейді екенсің. Өзің беймаза, айтқаннан қайтпайтын, тіпті арсыз екенсің. Ұзын сөздің қысқасы жетер. Ағайы өзінде қала берсін. Бә! Жоспарым іске асты. Панкрат, біз келе жатырмыз. Панкрат шыда. Жылдам. Уайымдамаңдар. Оққа қарым жұмыстан өз еркімен кетті. Сондықтан маған қауіп қатер төніп тұрған жоқ. Аю ше, аю қайда? Аю әлі оянған жоқ. Жеңгіліктерді күзету деген оңай шаруа емес екен. Көмектесіңдер. Ну что опять? Сколько раз говорил, не отвлекайте Творца, когда его посетило вдохновение. Денек. Ой, я хотел сказать, добро пожаловать в мою мастерскую. Қоңыраулы қала. Үшінші қабат. Бірер қабатты үй деген қызықсыз. Өткен ғасырдың ежісіндегі дүние. Бірақ қабат. Қызықсыз ғана емес, шалғайыс келсем. Мегаполис деп ауыз толтырып айтуға енді әрине, бірақ бір нәрсе айдан анық жеңілсе міндетті түрде көкке қарай өсіп қарқынды дамиды. Қаланың жобасы дайын болып қалды. Жоқ, маған атақ-даңқтық қажет жоқ. Мейірімім үстем болып жатса көреміз ғой. Сонда күн туып жатса, ең бастысы бастамасы ғой. Соны қолға алайын деп жатырмын. Соны қолға алайын деп жатыр. Мен Ваняның жұмысын жеңілдетейінші.
Ту, не болды? А, Сәлем. сәлем. Мәссаған. Бедокур, тағы не болды? Өзім де солай ойлап едім. Нені айтасың? Жайыншейін, мен ұлылықтың белгісін айтам. Мынау не? Ұлылықтың белгісі деген осы ғой. Сен әлдеқандай болмаш. Мына мүсін қабілетсіз қолынан шыққан туында. Сен өзің тіпті. Бұл да саған сөз оқпа? Мынандай болмашы нәрсе жасап, 3-ші қабат саламыз. Не қажеті бар? Не қажеті бар дейді? Түк түсінсен бермасын. Сен суретші әрі мүсінші емессің бе? Шабыттанасың, басыңа бақ қонады. Солай емес пе? Оған дауым жоқ. Мен суретшімін. Қылқалам шеберіне кеңістік керек. Әрі озық ойы керек, ол да аса маңызды. Түсіндің бе? Хоп! Міне, қара. Мынау қалай? Мынау ше? Бұдан озық ой болуы мүмкін емес қой. Әбден мүмкін. Көп қабатты тұрған үй. Немене? Көз алдыңа елестетші. Газеттер жарысып, тақырыбын айғайлатып. Джингли Ситидегі алғашқы 3 қабатты үй. Заманымыздың ұлы суретшісі Динканың қолынан және одан кем түспейтін құрылыс жұмыстары басшысының қолынан шыққан туынды. Меніңше, бұлай деген жақсы естіледі. Динканың қолынан шыққан туынды көкке апаратын алғашқы баспалдақ. Бедокурдың да. Оны қойшы, болмашы нәрсе, атап айтудың қажет жоқ. Қане, құрылысшы, құрал-саймандар тауып қой. Мен шабыт шақырайын. Құрылыс жұмыстарының бастығы. Жә, қойшы. Түкке тұрмайтын нәрсені айтпай. Сызба деген жалықтырып жіберді. Бип, құрал-саймандарды алып кел. Бәрекелді. Ойға не келсе, соны істейміз. Түбегейлі өзгерткеніміз бекер шығар, Өнерде мәміле деген болмайды. Денек? Бәрі дұрыс па? Біздің қаламызда ғажайыптар болып жатыр. Мұрат! Мұнда не болып жатыр? Бикеш, мұнда не істеп жүрсіз? Не білдіріп жүргендеріңді қайта сен маған айт. Денек? Уайымдама, Манюнь. Бәрі ойдағыдай жоспар бойынша. Қайдағы жоспарды айтасың? Әлгі анау. Қалқам, бәрі құрылыс жоспарына сай жасалып жатыр. Жаңа ғана шатырды жөндеу жұмыстар сәтті аяқталды. Бірде-бір тіреуіш элементке салмақ түсіп, зақымдаған жоқ. Қазір не болса соны айтатын элемент зақымданады. Бәрі ойдағыдай, Манюнь. Мен 3-ші қабат салмақ болдым. Мен сәулетшімін, мен жаратушымын. Мынау менің бас құрылысшым Бедокур. Бас құрылысшы емес, құрылыс жұмыстарының бастығы. Майды жедел сөз қылмай. 3-ші қабатта қайтейін деп едің, 2-ші қабатыңда жоқ қой. Қайткені несі? Таза ауамен демалам, құстар сайрайды. Қайсы бірін айтам? Жүр, саған көрсетейін. Ана жақтан керемет көрініс тамашалауға болады. Ол жаққа қалай көтерілеміз? Жақын арада бұл жерде айналмалы саты болады. Көкке көтерілетін саты. Ал әзірше көкке көтерілетін асылмалы басқыш. Мәссаған, не
не деген керемет. Айттым ғой саған. Мына құбылысты қайтесің? Оу, сенің үйіңе отыра тұрайық, Манюн. Әйтпесе, менің де үйім алыстау. Малмандай су болам. Жоқ, емнің тасталқан шығарып жүрсеңдер. Көкке көтерілетін баспалдақ. Денек, көз қарасың бір түрлі ғой. Шатырымда! Қайта! Сендерден қайда қашып құтылам? Өзіме бір қабатты үй жетеді. Шатыры бүтін болса болды. Мен бірде. Әзілдегенім ғой. Әзілің қандай жаман еді, Манюин. Мен баспанасы жоқ. Суретші болдым ғой. Суретші деген азап шегу керек. Соған бола уайым қайыға салынба. Бәрін жөндеп береміз. Жаңбырда қойып қалды. Ең бастысы кім еді әлгі бас құрылысшыңа сене берме. Құрылыс жұмыстарының бастығы. Керек десең, мен өз жұмысымды орындадым. Шатырды бұздым. Басқасында шаруам жоқ. Келіскен жоқпын. Сонда қалай? Үшінші қабат сал деген ұсыныс айтқан сен емес пе едің? Ай, тентек неме? Немене? Өзің емес пе шабыт шақырып жүрген денек. Ақыр айғанда Бедокур кінәлі болды ма? Міне, мына түріммен қайдағы жаратушы болам. Мен қиратушымын. Несі бар? Ол да жаман емес. Қиратушы. Міне тағы басталды. Ал сен, Бедокур, бұдан былай еш уақытта. Сенің де жетісіп тұрғаның шамалы. Жарайды, көмекке Ваняны шақыру керек. Міне менің сызбаларым қайда? Мұнда қайдан келген сұрамай қояйын. Қысқасы, мұның бәрін мен білдірдім. Кешіріңдерші. Тапқан екенсің. Денек! Жарайды, сен де кешір. Мен де оңып тұрған жоқпын. Вань, бәрін қалпына келтіресің ғой. Әйтпесе шабыт деген келе береді. Оған кеңістік керек. Алдымен нұсқаулықпен жақсылап тұрып таныс бол. Екіншіден бастаған істі аяғына дейін жеткізіп үйрет. Үшіншіден құрал саймандарды реттеп, соңынан ілесіп жүріңдер. Қанекей, менің артынан жүрдер. Мен кәмпитті қалдырмай жеймін ғой. Ваня, мен құрылыс жұмыстарының бастығы болайынша? Жоқ. Тым болмаса құрылысшы болайынша? Жарайды, тек қолмен бірде-бір затқа тиіспе. Ау! Ух ты! Вот это техника! Раз. Бедокур, ничего тут не трогай. Как же я, интересно, тебе интервью давать буду, Молча. А что за пирог у нас получился? Смотрите в 4-й серии джингликов. Бедокур! Шеф-повар Бедокур! Қоңыраулы қала. Бас аспаз. Сәлем, Маня. Мына керемет иісім орнымды жарып барады. Маған тездет дәмді ас берші, жылдан болсаңшы, қане. Қайда асық барасың? Бір мәселені тездет шешуім керек. Панкрат болса маған әлгі не дейді, қалай еді? Қысқасы, дәмді тамақ жеген соң жақсы ой келеді. Иә, солай. Иә. Содан не туралы ойланбақсың? Мынау не? Балықтың тұзығы әзірше дайын болған жоқ. Айтпақшы, дәмін көр деп сені ешкім шақырған жоқ. Бәріне бұрын тәртіп болу керек. Тәртіп болмаса ше, сонда қайтесің? Ондай жағдайда бір шара бар.
Ұқтым, түсінікті. Жарайды, сенен аяғанды ичесің. Рахмет, не деген ақ көңіл едің. Манюня, маған кәмпит берсең, міндетті түрде сенімен бөлсемін. Кәмпит бермесем ше? Онда бөлсетін түк те болмайды. Ха-ха. Түсінікті. Сонымен не туралы ойланам деп жатыр едің? Енді ойлана бастадым. Немен айналсам екен, жалығып кеттім бәрінен. Өзіңе бір жұмыс тап. Мәселен мен жұмыс істеймін, сондықтан жалығып ерігетін уақытым жоқ. О, дұрыс айтасың. Мен саған көмектесейін. Иә, көмектесейін. Мұның не? Сенің барынан жоғың артық. Білдіргенді ғана білесің. Не деген керемет. Ұлпақар жауып тұрғандай. Керемет дейді. Бедакур, бұрынғы әдетіңді бастадың. Тап қазір түшпараның ішіндегі салмасыдай болып жатырсың. Үсті басың ұн. Дәл солып, тура тапты. Мен жан біткен сөйлейтін түшпарамын. Тыңдашы, маған бір ой келді. Мені тоңазытқышқа отырғызшы. Үйіңе мейман келсе, тоңазытқышты ашып, бұл не дейсің? Сонда мен секіріп шығамын. Тапқан екенсің, сен тоңазытқышқа жақындатсың. Бітті, аш қалдық дей бер. Бәрін жемей, өтірік айтсам, Бедакур атын өшсін. Бәрін жесем, қарным жарылады ғой. Сен шамаңды білмейді екенсің. Жақсы тамақ қалғанша жаман қарын жарылсын дегендей. Бәрін жалмап кетесің. Мынауын табылған ақыл екен. Суық ақыл ойды жақсы сергітеді дейді. Бірақ біреулердің сергітетпей ақыл ой аздау. Суықтан тіпті ойлана алмай қалар. Сәлем, Анюня. Сәлем, Коте. Мынау не? Біріне өзі? Мынау шамалдық қой. Бедакур біраз тоңазытқышта отырам деп шешті. Несі бар? Мен аздап үйді жинастыра білгердім. Қой, үсіт екен десем, қыша болып шықты ғой. Қышаны көрінетін жерге қоям екен. Қозы қарныма оба болды. Қышаң кішімді удай аштырып жіберді. Олай болса рұқсатсыз еш нәрсеге тиіспе. Қайдағы қой үсіт, қайдағы қышаны айтып кеттіңдер. Манюне сұхбат алып суретке түсірем деп едім ғой. Ұмыттың ба? Ертең газеттің бірінші бетіне Манюне қаламыздың бас аспазшысы деп басып шығарамыз. Бәлішті қайтемін. Соңында сөз қылып, оны кез келген жан әзірлей алады ғой. Мәселен, мен әзірлей алам. Дұрыс айтады. Жүрші енді өтінемін. Жүрші. Жарайды. Қағазда жазылғанда ірімшік пен пияз қосылған бәліш жасайсың. Міне, мұнда жазылған. Мұқият бол, шатастырып алма. Айтсам болды, мені білесің ғой. Білген соң ескертіп жатырмын. Мен аспазбын, ұлы аспазбын. Ас бөлменің иесі, қазан ошақтың билеушісі, ыдыс-аяқтың патшасы, бас аспаз Бедакурмын дәл солай. Не істеу керек еді? Қамыр илеу. Иә, солда сөз болып па? Оп-оңай, міне. Жібер, босат. Солай ма? Қапсені ме? Көрсетейін саған. Ас әзірлеу деген оңай шаруа емес екен. Қолға түстің бе? Тамақты Манюняның өзі әзірлесін. Мен қолынан келетін іспен айналсайын. Аязби әліңді біл, құмырсқа жолыңды біл деп бекер айтпаған екен. Жазамыз. Неден бастарынды да білмеймін. Оқырмандарымыз бас аспаздың басты ережелерін білгісі келеді. Бас аспаз немі бәрін бақылап тұру керек. Сәлем, Манюнь. Өй, сен Манюня емессің ғой. Не болды? Ол маған аманат етіп кеткен. Көрдің ме? Бәліш әзірлеп жатырмын. Әзірлей аласың ба? Манюня маған бәліш әзірле деп сені тапсырып кетсе, демек әзірлей алам. Мәссаған, керемет қандай бәліш әзірлеп жатырсың? Көріп тұрған жоқсың ба? Ет қосқан бәліш. О, менің сүйіктасым. Көмектесейін бе? Манюня бұл шаруаны маған ғана сені тапсырып кетті. Дегенің болсын, көмектесе ғой. Алдымен тосаптың шаруасын бітірейін. Шама шарқыңды біл, соны ойдан шығарма. Аз нәрсені қанағат ет. Бас аспаз барынша сабырлы болуға тиіс. Басты ұстанымы сабырлылық пен сергектік.
Ал, қалай? Болады. Мына түріңмен менің арқамда тамақ әзірлеуді үйреніп кетесің. Енді пешке саламын. Жоқ. Өзім салам, Панкратжан. Сен бара бер. 1 сағаттан соң кел. Дәмін қашан көрем? Манюня қайда? Котяға сұхбат беріп отыр. Маған бәліш пісіруді сеніп тапсырып кетті. Көрдің бе? Көмектесесің бе? Әрине. Олай болса кел, үстелдің үстінде әзірлеу әдісі бар. Тағы бір айта кететін жайт, азық-түлікті турау әдісі. Ол зергерлік өнермен пара-пар. Сәбізді жіппей, орам жапырақты шашақтай етіп, жіңішке етіп турау керек. Ас бөлмесі айнадай жарқырап, таза болуға тиіс. Біздің кәсібімізде ең басты нәрсе ұқыптылық. Мұқият болып, азық-түліктің ең тәуірін таңдау керек. Ең бастысы, салауатты өмір салтын ұстану керек. Қант, кәмпит, шоколад аздап қосу керек. Нағыз аспаз оны ойдан шығармайды. Пешке салатын уақыт болды ау деймін. Пешті тағы ыстайын. Тездетіп піссін. Қане көрейік. Я. Әлі ұзақ па? Түсірдік. Көптен көп рахмет саған, Манюня. Жақсы болды, тезірек қайтуым керек. Әлденеге алаңдап мазам болмай тұр. Бәлеш. Алаңдап тұрғанды қараш. Көрдің бе бәрі ойдағыдай. Бедақұр айтса, сөзінде тұрады. Не қосып әзірледің? Ет қосылған. Жоға алма қосқан, орам жапырақты қосқан сияқты. Шоколадта қосыпты. Мәссаған бәрін қоса салғансың ба? Несі бар? Бөлек-бөлек бәліш әзірлеп жүргеннен гөрі біреуін жасай салдым. Біле білсең, бұл бәліштің әзірлеу әдісін мен ғана білем. Бас аспаз, бедақұрдың әдісі. Бірінші кім тәмін көреді? Менің бір тірі шаруам бар екен ғой, ұмытып барады екен. Мен үйдегі электрарын өшірмей кеттім. Негізі аш емеспін, рас айтам. Ақыры бәрі тоқ екен. Дәмді бәліш әзірлейтін уақытым бар екен. Маған көмектесем дейтіндерің бар ма? Мен данышпанмын. Дәмдісін ай. Не деген дәмді ас. Манюня, еңбектенгенім үшін маған сый сияпат бересің ғой. Сый сияпатты алдың ғой. Иә, бедақұрдың ас әзірлеуде құпиясыры болған бәрімізге де жақсы болды. Аш қалсаң қалатын шығарсың, бірақ ішің пысып жалықпайсың. Ол рас. Жарықты кім өшірді? Ей, бас аспас болған түрінен болайын. Теперь сделаю погорячее, чтоб испекся побыстрее. Е-е-е-е. Панкрат! Ой, с тобой все в порядке? Бедокур, ты! Я... Все! Скоро на Джингл-Сити опустится ужас и паника! Бедокур, ну опять ты все портишь. Требуется злодей!
Отырып қалыппын ғой. Ал қалай? Ха-ха! Шытырман әдебиет апталығы аяқталды ма? Сен болмасаң біртүрлі қызықсыз болып қалады екен. Иә, Рас па? Сен өмір жалықпайды екен деп ойласам. шын мәнінде еш жерге сыймай қайттым. Иә. Аналарды қара. Кімдерді көріп тұрмын? Мынаны қара. Көрмей кеттің ғой, достым. Бұл жерге тіпті әңгіме айтудың да қажеті жоқ. Әдемісін ай. Әй, данышпан, менің көрмеме келуді ұмытпа. Міндетті түрде келем. Жұрттың бәрі не деген ақ көңіл, мейірімді. Тух! Көрмеме келуді ұмытпа. Бе, жалықтырып жібермей ме? Сәлем, Панкрат. Үйге кіріп бәлі шеп кет. Бүлдірген қосқан бәліш болар. Бардағы Манюняның бәлішін жымқырып кет. Қызық болсын. Не үшін сұрасам да бере салады ғой. Қараш, Манюня, маған бәлішінен бір тілік берші. Өтінем. Ай, расында да жалығып кеттім. Кітаптағы өмір басқа. Неге болмасқа? Мен қалаға жан бітірейін. Ваня, сен жауыз құлтемір жасай аласың ба? Қаныпезер жауыз робот болса. Ойына не келсе соны істейтін. Әзіл ғой. Қолыңнан келетін беді. Көрейін, тек дәл қазір емес. Дәл қазір мен көмекші робот жасап жатырмын. Мен үшін сол маңыздырақ. Жасай алмасаң амал қанша. Бәрін өз қолыма алуыма тура келеді. Жалықтырған қаланы құтқаратын кез келді. Панкраттың келер қолынан. Достарының оған көзі жеткен. Тартты сыйға ол мына. Ол мына. Ватербас. Дайын болды. Енді Джингл Ситиде тұңғыш рет жауыз пайда болады. Оның есімі Қара Панкрат. Жоқ, жұрттың бәрі мен екенімді біліп қоятын шығар. Қара П болсын. Керемет. Ой, құпия сырға толы тонау. Жауыздың иығына түсер ауыртпалық көп екен ғой. Шырын сығатын құрылғым зілдей. Не деген жауыздық? Әзілің бе? Шырын сығатын құрылғыны тонап не көрінді? Тонаған жоқ. Есігімнің алдындағы баспалдаққа дейін сүйретіп алып келді. Көмектесіп, есімін атамай жасырып қалды. Кім екенін мен білемін. Кім? Ержүрек әрі мейірімді Ханзада. Меніңше, Федюня. Әне өзі келді. Хей, батыр! Мен шынымен жан түршігетіндей бір жауыздық жасауым керек. Дәл солай. Жоқ. Кейін бәрін бұрынғы қалпына қайтарам. Мәселе қозғалса, оған итермелеуде. Төбен көкке жеткенде болады. Тыныш. Мен сендерге соны сыйлайым. Ой, ауырып кетті ғой. Екіншіден,
әсемдікті жоқ қылу. Қане көрейік. Бам! Мынау ойға келмеген ғажап қой. Қараңдаршы, не деген бояу? О, батыл секен. Кімнің секенін білмеймін. Бірақ бәсекелесім бар екен айдан анық болды. Не дейді? Болды. Зұлымның не екенін көрсететін уақыт келді. Үшіншіден, сұмдық. Үрей, ақыр заман. Әлі көресіңдер. Басқаша сайрап кетесіңдер. Ондай сахнаны көргенде шектеріңді тартып өздерің көресіңдер. Бейтаныс, ешірек батыр тапқан екесіңдер. Сендерге үрей тудыратын қойылым қойып берейін. Кеттік. Да-да! Панкрат, мұнда екенсің ғой. Не боп жатыр? Бұл жүрек жұтқан көмекшіміздің ісі ғой. Гүл мерекесінен кейін сахнаны бұза алмай жүргенімізге 2 апта болды. Жүр алмай кеткенбіз. Енді міне. Не Панкрат, болды? мұнда неге салбырап Мен емес. тұрсың? Ол басқа. Үстіңдегі Мен емес. киімің не? Мен сіз танымаймын. Не боп қалды? Қара киген ер жүрек сен екенсің ғой. Қайдағы ер жүректі айтасың? Ей, достар, мен қара киген белгісіз жан таптым. Кім екенін табыңдаршы? Ол Панкрат! Жарайсың, Панкрат! Панкрат, бізге неге айтпадың? Өйткені мен ер жүрек батыр емеспін. Қанпезермін. Жауызбын. Саған жаңалық деп осын айт. Жоқ, керек жоқ. Мұнда еске шабыт берген еді. Болашақта да осы істі жалғастыратын ойыңыз бар ма? Мен... Достым, сен мыжың екен деп жүрсем, жаратушы екенсің ғой. Меніңше, ақылдасып ойлан, бірлесіп, көрме ашуымыз керек. Жетер енді. Мен ержүрек емеспін. Мен жауыздық жасағанмын. Бұ, қала бір сергісін деп едім. Қолымнан түк те келмеді. Оның не? Нағыз жытырман болды. Әрі құпия сырға толы болды. Жырын сығатын құрылғаны кім әкелтеп қанша уақыт басқа тұрғанды білсең. Рас ба? Әрине рас. Қоршауды бояғаның тіпті керемет. Күтпеген жерден тосын сый болды. Жарайды, олай болса тағы бір көрейін. Тоқта, біле білсең, Джингл Ситидегі шытырман оқиғаларға мен жауаптымын. Сондықтан жауыздар демала берсін. Внимание, срочное сообщение! Слово нашему специальному корреспонденту Бедокуру. Прием, коллега! Я веду прямой репортаж прямо от дома Вани. Ай, что это? Бедокур? Это сенсация! О дальнейшем развитии событий вы узнаете совсем скоро. Не переключайтесь.
Қоңыраулы қала. Шаң сорғыш өршеленді. Котя, аш есікті. Котя, іштекеніңді білемін. Іштемеспін. Есікті ашпаса, демек үйде ешкім жоқ деген сөз. Балабақша болды ғой. Котя, саған не болды? Қорқасың ба? Чи! Ой, ой. Ай! Котя? Өзім де солай деп ойлап едім. Жинастыру ойыңа да келмеген. Жинастырайын деп жатқанмын. Тек уәде беріп едің ғой. Содан шаңның арасына былығып отырсың. Мына түріңмен ауру табасың. Не болды? Мұндай халге дейін жеткізбейтін едің ғой. Мұның бәрі өзінен өзі басында мүлде уақытым болмады. Енді неден бастарымды да білмеймін. Иә, бұлай болсын, Котя, бұлай істейік. Мына жерді реттеп алмайынша мені қонаққа шақырушы болма. Мен тек шешуші қадам жасайтын кез келді. Үйді жинастыруға кірісесің бе? Кіріскен болдым. Мұна жерді 100 жеңгелік 1 жыл жинаса да бітірмейді. Иә, ойлап таптым. Үлкен балгүлше ме, компьютер бар ма? Оның қажеті қанша? Жарайды. Жасасын сүйкімді, сымбатты әрі ақылды бетакур. Оның барына шүкір деп айтшы. Не ойлап таптың? Алдымен айт. Жасасын сүйкімді, одан әрі не дегенің есімде қалған жоқ. Жарайды, бәрін айттың деп есептейік. Кеттік. Не боп жатыр? Өзіңіз көріңіз, әріптес. Бұл жаңалық қой. Ваняшан, өтінем. Ваня, маған бұл робот ауадай қажет. Мен жыл бойы жаңа қызып жырай алып жүрем. Үй жинастыруға қол тимейді. Мен сен туралы мақала жазамын. Суретіңді бірінші бетке шығарып қоямын, Ваня. Керемет. Жаңағыдай салмақты боп тұр. Қане, дұрыс міне. Тақырыбын қарқынды даму деген осы деп қоямын. Қалай естіледі? Керемет, е? Жоқ. Я, құлаққа жағымды естіледі, бірақ роботты саған бермеймін. Сұрап әуре болма. Бұл тәжірибелі нұсқа. Оныңа ат қойып істеп қосып жіберсең, соң немен аяқталады. Мүлдем белгісіз. Ваня. Саған не керек, бедакур? Қарай көресің. Саған не керек, бедакур деп қояды. Манюняның пеші бұзылып қалды. Атылып кетейін деп тұр. Сен болсаң қол көсіріп отырсың. Ой, мен қазір келем. Сабал. Жарайсың. Біз роботты 1 сағатқа ғана... Ала тұрамыз, әріптес. Ала тұрамыз. Көресің. Робот тонушылардың өмірі соншалықты ауыр екенін білмеппін. Біреу ботқан аз жеген сияқты ғой. Көмектессең ғой. Саған онсыз да көмектесіп жатырмын. Мұна жер қазір жылтырап тұрады. Адам сенгісіз. Өмірімде бірінші рет қайтаға сөз таппай тұрмын. Мен болмасам қайдар едім. Мұндайды кім ойлап табар еді? Біткен жеріміз осы. Котя, менікі жым болмады. Дос шарт қоймай. Дос деген жиналып, көмекке келеді. Қазір видеоне да келеді. Ваняны ғана таба алмадық. Бұлай болсын, кейін келіңдер ша. Сонда қалай? Жарты сағаттан кейін, не болмаса, ертең.
ыңғайсыздан баяқ қой. Қазір бәріміз бірлесіп жылдам жинап тастаймыз. Қалайша жылдам жинастырдың? Манюня, Котяны құтқару керек. Сұмдық, масқара деп осын айттың ба? Түк түсінсем бұйырмасын. Мұнтаздай тазарту жұмысы аяқталды. Бұл не нәрсе? Шейін. Мен бір дыбыс естідім. Мен ғой, оразамды ашқан жоқпын. Таңғасымды ішкен жоқпын. Асқазаным шырқырап тұр. Манюня, кейін қайт. Ваня, ақыры дегеніне жетті ме? Өз көзіне сенбей тұрмын. Сенің үйіңде бұл қайдан жүр? Оны мен. Мәселе мынада. Асты әзірлей ала ма? Оның қолынан бер келеді. Ваня, данышпан. Оның роботы нағыз ғажайып. Одан сұхбат ала алмайтыным өкінішті. Сұхбат менен алшы, өтінем. Менен алшы. Бабаның жұмысы орындалды. Оған тағы қандай жұмыс тапсырсам екен? Бедокур, жағаласпашы. Кәдімгі тиімді-терсекке сонша табынып. Бе, Манюня, бүгін бүлдірген тосабын жеп қойыншы. Жей бер ас болсын. Қараңдар. Мынау ас әзірлейтін тетік шығар. Панкрат, сенің телескопыңмен ойнап келейінші. Бара ғой, әрине, ойна. Балалар, мынау не тетік екен? Бұл оның ой өрісі тетігі. Ваня тиіспесін деп жатқан. Неге? Шынымен де неге тиіспе деді? Бас көрейікші. Ой, өрістетік іске қосылды. Бұған да жеттім ау. Бұдан бұлай берікті өз өзіне берем. Маған мына ой өрісі ұнап тұрған жоқ. Тазалықты сатты. Қанеш бер оны. Әркіне жою керек. Көздерді жылдық енді. Арамыздағы ең ақылсыз сенсі ғой, естейміз. Тұра тұрыңдар. Менің қалай қиратарыңызды көрген жоқсыңдар ғой. Түскі ас әзірлеу. Дайындау. Тазалау. Тазалау. Түскі ас. Дайын. Тамақтандыру. Ас дәмді болсын. Еркеншісін-ай. Мен мұны жемеймін. Котя, мұны қалай өшіреміз? Арамыздағы ең ақылды сен деп жүрсем. Котяға көмектесеміз деп өздері жоғалып кеткен несі? Ой, көп. Сен неғып ілініп тұрсың? Дем алып тұрмын. Олай болса мазаңға алмайын. Мені түсіріп алшы. Мазақ ет тұрсың ба? Дем алып тұрын деген жоқсың ба? Егерде мен қалада есінен адасқан робот пайда болып десемші, оған да сенетін бе едің? Мұнда не болған? Бұл Фрося ғой. Мен ұмыттым ғой. Петюня, құтқара гөр. Мен саған көрсетем. Фрося, мен келе жатырмын. Осы қарында жуу керек. Екінші рет жұма, екінші рет десең шыдай алмаспын. Ей, шаң сұрғыш достарыма саусағының ұшымен де тиіспе. Мен саған. Қане күлімсірей қаңыды. Салтайыңды да. Баспасөз бостандығы. Өзіңе де керегі сол. Мұнда не болып жатыр? Мен сендерге бұл тәжірибелі үлгі деп айттым ғой. Өнер тапқыштардың тілінде тәжірибелі деген сөз қаланың күл талқан шығаратын құтырған робот дегенді білдіретін қайдан білейік? Біріншіден, бұл құтырған роботты Ванядан ұрла деген ешкім жоқ. Әй, тұра тұрыңдар. Ұрлау мен уақытша ала тұрудың ара жігін айырып тұрған жан бар ма өзі? Соны айтыңдаршы. Екіншіден, жұмыс істеңдер, уақытша алу дейді ғой. Күн батқанша уақыт көп. Робот болса,
Мына жерді қасқағым сәтпей жинастырып қояр едім. Одан да амалдап өзіміз жинастырармыз. Ой, өстетігі іске қосылды. Так, надо порепетировать. Фрося, Фрося? Да, Федюня? На что ты готова пойти ради нашей дружбы? На все, Федюня, на все. Ну, вроде пока нормально. Фрося, оно само сгорело, Фрось. Ну все, тебе конец. Қоңыраулы қала. Ханшайым көйлегі. Сонымен бұлай. Содан соң мен шығып бұлай деймін. Не деймін? Не деймін сонда? Түу, қоя тұршы. Содан соң шыға бастаймын. Тыңдаңыздар. Қазан ошақтың қаншасын қарсы алыңыздар. Теңдесі жоқ. Кім еді? Әлгі Манюня! Хоп. Қане, ошақ. Қазан? Дайын болды. Мінекей. Жеп ал. Қоясың ба жоқ па? Сақынамызға тыныштық бермедің ғой. Екінші рет қайталанып жатыр. Қашанғы қайталана береді? Ертең қойын қоямыз. Сен болсаң, аяқтың астында оратылып жүрсің. Жұрттың мұрнына су жетпей, сүріліп жүр. Сен ғана ергіп жүрсің. Не? Жоқ дедім. Қараш, бір-бірімен үйлесіп тұр ғой. Қара. Жоқ. Жоғары талғанды сән туындысын, қолыңды тар. Енді сақынаға алып күш ес шығады. Ержүрек Федюняны қарсалайық. Бәрекелді. Көрсетілім кезінде көйлекті қоршаққа кигізбей өзің киіп аласың ғой. Маған ауада қажет болып тұрған түсіне алмай тұрсың. Міне қараш, міне бұлай айтыр. Ол шығады, содан соң мен қирап қалды. Тамаша, тура тірі жан тәрісі. Кеше Ваникеміз жатсын әлек болдық. Ал қалай? Қоршағын бере тұрасың ба? Өтінем. Енді біздің алып күш сарбазымыз ержүрек Федюня шығады. Қарсы алыңыздар. Ей, менің көйлегімше. Көйлегімді Рахмет. қайтарыңдар. Көйлек. Федюня, абайла, бұл жоғары талғанды сән туындысы екенін ұмытпа. Солақ па? Мен сендерге көрсетейін. Қане бұлай тұрыңдар. Мә саған. Кез келгеніңді қиратам. Сақ бол! Сән үлгісі жанып жатыр. Менің шығатын кезегімен сән көрсетілімі. Бедакур, Федюня, сендер. Фрося! Бедакур! Фрося! Фрося! Фрося. Фрося жан. Ча-ча-ча-ча. Фрося, не болды саған? Не болып шет көрмей тұрсың ба? Күліп ойнап жатырмын. Жақсы болды. Енді болмағанда сарайымға салынады дедім. Бәрі ойдағыдай болғанына шүкір. Тоқта, ойдағыдай болмай тұр ғой. Мен шыға алмайтын болдым. Сән үлгісін көрсетем деп едім, көздің жауын алатын ханшайым көйлегі. Ханшайым көйлегі жырғалап. Ондайдың 100 000-ын тігесің әлі. Сахнаға ертең шығу керек. Сонда тіге алмайсың ба? Жоқ. Мүлде тіге алмайсың ба? Сәл ғана титтейде мүмкіндік болмай ма? Олай болса, көз жасыңды бұлаулап осында отыра бер.
Сөзіңнің жаны бар. Мұнда отыра бергеннен пайда жоқ. Кірісу керек. Кеттік. Дұрыс, абайла, бұл денемнің бір бөлігі. Для такого платья нужна особая ткань. Нет, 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 не то, все не то. Вот это того, ого, по-любому. Как больно темно! Я ослеп, прозрел! Ослеп, прозрел, ослеп! Прозрел! Смотри, что ты натворил. Это ты смотри, прекрасный материал, как раз то, что тебе нужно. Думаешь? Зачем думать? Я никогда не думаю. Нужно делать. Готовенько, почти. Твое новое принцесское платье. Не благодари. Ткань испорчена. Неужели ты не знаешь, что нужно 7 раз отмерить и только 1 отрезать? Отмерить, отрезать, отрезать, отмерить. Я всегда тут путаюсь. Сейчас все исправим. Ну уж нет, кроить я буду сама. А ты? По-любому. Вот только не надо так смотреть. У бабули был такой взгляд, когда у нее для меня имелась работа. И что я должен делать? Ничего, О, это я умею. В этом я профессионал. будешь моим манекеном. Стой смирно и не вертись. Ладно. Надеюсь, конфет нам хватит. Фрося, көйлектің кірпік қаққанша жанып кеткен өмір көрген емеспін. Иә, әңгімені бұдан бастамай-ақ қояйын. Қымбатты Фрося, менің кінәм жоқ, бәрін білдірген Бедокур. Иә, тамаша. Жұрттың бәрін кінәлі етіп. Фрося, өтінем кешірші. Ол өзінен өзі. Ой, ол менің өмірі кешірмейді. Мне Ішіп баста. Сәл шыда. целый час уже. Сәл шыда дегеніңе бір сағат болды ғой. Ол қусырып отыру менің табиғатыма жат әрекет. Не дейсің? Жай әншейін алаңдамай қой. Мен болмасам қайтер едің. Менің бар болғаныма шүкір де. Фрося! Фрось! Үйде екеніңді білем. Есікті аш. Баршы. Фрося деймін. Ой. Ей, бұл не? Көк па? Менің жаңа көйлегім. Мына көйлек бір түрлі емес пе? Қарашы. Өртеп тастаған көйлектен кем емес. Не, керемет боп тұр ба? Қалай, басың айналып есінен танатындай әдеймін дедің ғой. Сұмдық. Біткен жерім осы. Меніңше жаман емес. Енді қайттым. Бұдан басқа пердем жоқ. Соны да әңгіме қып, мәне. Қой тізбе. Мінекей. Қаншайымдар шақпақ матадан көйлек кимейді. Қаншайымдар мақпал мен шілтерден тігілген көйлек. Ой. Керек десең мен киімілгіш болып жалданған жоқпын. Кім боп? Не деуші еді әлгі... Қуыршақ болып. Бұлай болсын. Мен қолынан келгенше көмектесін. Енді мына кісінің көмектесетін кезі келді. Аревар. Auf Wiedersehen. Мінекей! Бұл не? Жаңа көйлегіңе мата келдім. Мені мазақ қылып тұрсың ау деймін. Солай ма? Тұра тұрмаған бір ой келді. Тыңдаңыздар. Енді біздің басты көрсетілімізді тамашалаңыздар. Фросияның бірегей сән үлгісі. Қарсы алыңыздар. Я. Не деген дарынды? Бұл қиял ғажайып қой. Сән үлгісі өзгерді. Бұл жаңалық қой. Кереге. Сән үлгісі деп осын айт. Менің дәмді қаусырмам тәрізді. Бұл мен. Бәрін ойлап тапқан мен. Мен болмасам, мұндай сәнді көйлек тіге алмас еді. Сөзіңнің жаны бар. Дәл солай. Фрося, саған сыйлық әзірлеп қойып едік.
Құттықтаймыз. Рахмет. Мағанша, мен марапатсыз қалам ба? Ең үлкен бәліш менікі ғой. Бедокур, қайда кеттің? Қайт дейін. Бар, ынта-шынтаңмен беріліп көйлек тігіп жүресің. Олар болса, сен туралы бір ауыз сөз айтпайды. Бедокур жан, аш тезетіп. Көп шыққаны. Табличка Есіктегі жазуды көрдіңдер ме? Қайдағы жазу? Айдақырмен кіруге тыйым салынған. Тап ертең келіп қоям. Бұл ненің есі? Танысыз қой. Ненің құрметіне пісірдіңдер? Сенің құрметіне тойдым. Қызың келмесі жоқ ажайып. Шыргөбелек айнап бәрін қайраттым. Бәрін айтты бірін айт. Керемет. Сәнгердің құрметіне. Сен болмасаң қайтер едік. Демек бұл маған ғой. Енді біз де ауыз тиеміз деп едік. Сен әлемінде қалай айтатын еді? Белиссимо. В нашу редакцию приходит очень много писем с вопросами, бывает ли в стране джингликов снег. А вот не скажем вам. И что бы ни случилось, не открывайте подарки без нас. Қоңыраулы қала. Жаңа жылды тонаушылар. Осы кезде ізгесер бәрін түсіне қояды. Ол жаңа жылды тонаушының ісі еді. Панкратжан, ол рас па? Нені айтасың? Әлгі жауыз тонаушы туралы. Бедокур, барып ұйықташы. Ертең жаңа жыл, жұмыс бастан асып жатыр. Сен таңертең Манюняға бәліш әзірлеуге көмектесем дегенсің. Бәліш болса, әрине, сонда да ол келіп бас салып тонап кетсеше. Бедокур! Оқтым. Жат! Қара күшке бағынан. Бірақ жақын маңда болса не болады? Көз алдыңа елестетші. Мына бедокурды менен аулаға кетіңдерші. Фрося! Жоқ. Котя! Маған былай қарама. Жаңа жылда тонаушы туралы аузыңды ашсаң, мен үйіме қайтып кетем. Ол кітапты Панкрат берген, сондықтан Панкраттың өзі енді. Панкратжан. Кешігіп жатыр ғой. Толқып кеттім ғой. Сабыр етіңдер. Меніңше бұл әлгі. Ой, дәл солай. Дайындалыңдар. Жыл киімдер тексеріп қойыңдар. Әкеле жатыр, естіңдер ме? Естідім. Жетті ау әйтеуір. Сити! Жаңа жыл министрлігінен сәлем сауқат қабыл алыңыздар. Қазір қағып алам. Қайда барасың? Тарт қолыңда, өзім. Қонбайсыңдар ма? Алақай! Алақай! Я. Өткен жылы бұдан гөр тәуірлеп ет. Тездетіп ашайықшы. Қане. Ұлпақар! Шырша! Ал, келе жатқан жаңа жылдарыңмен, достар. Панкратжан,
Болды, жетер. Жаңа жылды тонаушылар туралы тақырыпты енді талқыламаймыз. Айтқандарың болсын. Дегенмен, Жақ. иә жарайды, бұл тақырыпты қозғамаймын. Менің сұрайын дегенім, шыршаның астында не бар екен? Жаңа жыл министрлігінен биылғы жаңалық, жаңа жылда тәтті әуен тыңдайтын синтезатор. Жаңа жылға тәтті синтезатор солай ма? Тәттіні маған беріңдерші, өтінем, тәттіні маған беріңдерші. Бедокур, тоқта! Алаңдамаңдар, бұл қалай ашылады екен? Қане. Тетігін тапты. Осылай үндемей тұра бересіңдер ме? Біздің аузымыздан қандай сөз күтіп едің? Мәселен аса құрметті Бедокур, ойың алма. Оның бәрі әншейін нәрсе ғой. Бұл түкке тұрмайтын шырша ғой. Бізге сенен артық еш нәрсенің қажеті жоқ. Түкке тұрмайтын шырша деді ме? Шыршасы жаңа жылды қайдан көрмедің? Сен Джингл Ситидегі жалғыз шыршаны құрттың. Мереке енді ғана басталғалы жатыр еді. Енді қайтып айтамыз, а? Жаңа жылды тонаушының нағыз өзі. Мына сенсің. Солай ма? Солай екен ғой, е? Ал жарайды онда. Тамаш, енді қайтеміз. Білмеймін. Аязға шыдаңдар Бедокур емес, басқа пәле болды ғой. Мұнымыз бекер болған шығар, ә? Біз тер төгіп жүрміз. Ол болса бір жерде рахаттанып жатыр. Демалып жатқанына біраз уақыт болып қалды. Неменеге сонша алаңдайсың? Бір жамандықты сезіп тұрғандаймын. Әлі өкінетін болады. Кейін түсінер. Бедокурсыз қалай жүретіндерін көрейік. Әлі алдыма жалынып келеді. Қарағым, қалқам, айналайын Бедокур, бұл жерден қайта қой деп. Бұл, айтпақшы, бұл қай жер, мен қайтамын. Мен қорықпаймын. Адасқанда жоқпын. Жаңа жылды тонаушылар деген болмайды. Мұнда кім бар? Мен сені қорықпаймын. Тоқта, маған жақындама. Тұрған жерінен қозғалма. Үніңді шығарма. Жаңа жылды тонаушы жауаз көрсетем саған. Сәт бол! Биылғы жаңа жылды өмір ұмытпаспыз. Оны да ата білгерсек. Достар, мен бір нәрсе таптым. Мұнда бір хат жатыр. Түсінсем бермасын. Не деп жазылған екен? Өзің қараш. Не болды? Неге үндемейсің? Жауаз? Өзің үніңді шығарма дедім ғой. Қане тырп етпе. Қарсыз қыз. Ей, қыз та бас киімсіз. Маған көмек керек. Өзің қайдасың? Басыңды көтерсеңші. Аңшық. Салбырап тұрғаныма 1 сағат болды. Құйрығым қатып қалды. Шақырып жатырмын. Ешкім келмей қой. Жоқ. Менің басымды айналдыра алмайсың. Сенің кім екеніңді білем. Кім? Жаңа жылды тонаушы. Сүйкімді әрі қауіпті ібіліссің. Солай емес пе? Қайдағы тонаушыны айтасың? Мені шатастырып тұрсың. Ақшақар? Қайдағы ақшақар? Білмеймін. Бұна жерде жаңа жыл министрлігінде арнайы аттестациядан өткен ақша қарсы сыйлықтарды ашпаңдар деп жазылған. Кім ақшақар? Алғыс айтпай-ақ қой. Бұл не деген сөз? Түсінсем бермасын. Сен ақшақар болсаң, онда мен көк жануармын. Неменеге башы жайып қарайсың, көк жануар? Қане босат мені. Тапқан екенсің. Біле білсең, мен ақшақар сабағын 5-ке бітіріп шыққанмын. Түсіндің бе? Дұрыс. Зұлымдықтан алдыңа жан салмайтын озат. Ормада қайда жүрсің? Айт. Шанадан секір түскем. Десан боп түстім. Тек сәл асығып түсіппін. Сен мен әңгіме айтып тұрғанымда? Мұнау не пәле? Жаңа жыл боп қалды. Менсіз сыйлықтарды ашуға болмайды. Сыйлықтарды өзіміз ашып қойғамыз. Мен ашып қойғам. Осы екен ғой.
Осының бәрін кім ұйымдастырғанын енді түсіндім. Кім? Қане алдыма төс бас аяғыңда. Мен жаңа жыл министрлігіне шағым Маған жасамын. сұрақ қоймақшы өзі. Мерекеде шыршада қарда болмайды. Пальмағашын сәндеп жүріңдер. Обал жоқ. Әңгімен бұған әйтпесе аузы жабылмайтындарға қарсы қолданатын ерекше әдісім бар. Бізге енді ақша қарда көмектесе алмайды. Бедокур да жоқ болып кетті. Мейлі, өзіміз ақ бәрін қатырамыз. Жаңа шырша құрамыз. Ей, достым, кел бері қарай. Достым, кел бері қарай. Жамандыққа жоламай, Жамандыққа жоламай. өкперенішке қарамай. Достарменен жиналайық. Шыршамызды қалмайық. Не деген ғажайып көңілдіген. От шашу, жартыгелі кәмпит. Күнді кеш. Жаңа жылдық жүздесуде Шыршатқа беренге. мен де сен де ол да сен де риза бол енді. Жаңа жыл, жаңа жыл, жаңа жыл. Елге барынша қызыққа кенелген. Жаңа жыл, жаңа жыл, жаңа жыл. Сый сыйпап сыйлайтын кез келген. Жаңа жыл, жаңа жыл, жаңа жыл. Достығымыз жарасқан ежелден. Жаңа жыл, жаңа жыл, жаңа жыл. Достығымыз жарасқан ежелден. Қаңылдырға тиіспе. Сен мұның мәнісін түсініп тұрған жоқсың. Бұл не сонда? Дауыс жарысып шақырып шығып жатыр. Тынышталыңдар, тоқтатыңдар. Сендерге кімді әкелгенімді білесіңдер ме? Кейін мақтай жатарсыңдар. Мақтау? Бедокур, жаңа жылда тонаушыны қолға түсіріпсің. Бедокур, арамыздағы жүрек жұтқаны сенсің, Бедокур. Сен нағыз ежүрексің. Ой, Бұл ақша қар ғой. Сонда қалай? Ақша қарама? Түсіндіңдер ме? Қане. О, міне, жаңа жылды осылай атап өту керек. Жарайсыңдар. Открой глаза, лети на свет. Ты можешь все, сильнее тебя нет. Мир полный надежд, рассвет подарит, любя. Этот мир для меня и для тебя. Откроешь ты глаза и полетишь на свет. Мы рождены для счастья и жизни долгих лет. Миллионы дорог пройти. Ты выбираешь свой путь. Лети, открой глаза, лети на свет. Ты можешь все. Раз, два, три, ура! Жаңа жылда басты нәрсе шырша да от шашуда емес. Сыйлық та емес. Жаңа жылдың ең басты сыйлығы ол достар.